Қайырлы күн! Бүгін мен сіздерге үй жағдайында қолданылатын пайдалы кеңесіммен бөлісемін. Ал сіздер маған лайк басып, пікір қалдырып, каналыма тіркеліп кетіңіздер. Бізге сол үшін үйдегі үй жағдайындағы крем и қайшы керек. Үйде осындай қолға жағатын кремдердің таусылған нелері болады, таусылған болады. Соны ішіндегі қалғанын былай сығып алу үшін бүгін сіздерге пайдалы осы кеңесімді бөліскім келіп тұр. Ол үшін біз мына қайшымен түбін қырқып аламыз. И мына қалпақты осылай кіргіземіз. Сол кезде ішіндегі қалған кремдер барлығы да осылай шығады. Бүгінгі сіздермен бөліскен пайдалы кеңесім пайдаларыңызға жарасын. Өз ұсыныстарыңыз болса, төменге жазып, лайк басып, арнама тіркеліп кетіңіздер.